Сәлем, достар! Сіздермен бірге Нұрханым Саятқызы. Дәл қазір сіздер домбыраны тез әрі оңай үйрену бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Бүгін сіздермен домбыраны қағуды үйренеміз. Достар, өткен сабақта біз қолымызды дұрыс қоюды үйрендік. Бүгін ары қарай төмен жоғары қағуды үйренеміз. Қолыңызды дұрыс қойғаннан кейін саусақтарыңыз түйіскен жерді төмен әрі жоғары қағыңыз. Білезігіңіздің бір орында қозғалмай тұруын қадағалаңыз. Яғни, сіз төмен жоғары қаққан кезде білезігіңіз бірге қозғалып кетпеуін қадағалаңыз. Төмен қаққан кезде сұқ саусағыңыздың тырнағымен көмектесеміз. Төмен қаққан кезде сұқ саусағыңыздың тырнағымен қағамыз. Жоғары қаққан кезде бас бармағыңыздың тырнағымен көтереміз. Жоғары қаққан кезде бас бармағыңыздың жоғарғы фалангасы бүгілуін қадағалаңыз. Қайталаймын. Жоғары қаққан кезде бас бармағыңыздың жоғарғы фалангасы бүгілуін қадағалаңыз. Төмен, жоғары. Төмен, жоғары. Мінекей, достар, бүгін сіздер домбырада қағуды үйрендіңіздер. Жарайсыздар. Видео ұнаса, лайк басып, арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Сұрақтарыңыз мен пікірлеріңіз болса, комментарийға жазып, менімен бірге домбыра үйренуді бастаңыз.